ассалаумағалейкум ардақты әлеумет құрметті көрермен бұл билік пен бұқара бағдарламасы студияда мен самат сүлей біз бүгін әдеттегідей тікелей эфирдеміз егер біздің бүгінгі спикерімізге қоятын сауалдарыңыз болса экранда көрсетілген телефонға хабарласыңыздар немесе WhatsApp ә, арқылы сұрақ жолдауларыңызға болады сонымен қатар әлеуметтік желіде де пікір қалдырып сауал жолдасаңыздар болады бүгінгі біздің тақырыбымызды тарқатып айту үшін арнайы спикеріміз бар таныстыра кетейін түркістан облысы яғни қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнның түркістан филиалының директоры Қазбек бедебаев мырза келіп отыр қазыбек мырза қош келдіңіз енді қазір үкіметтің де мемлекет басшысының жалпы елдің де назарынан күн тәртібінен түспей тұрған бір тақырып бар ол мынау еліміздің батысындағы шығысындағы солтүстік қазақстандағы алматының төңірегіндегі су апаттары су мәселесі ағын судың бұл енді бізде де айналып өтпейді әрине түркістанда да көктем келісімен түрлі оқиғалар болады былтыр да бір оқиғалар тіркелген дегенмен сіз былтыр келген кезде осы жерде уәде бердіңіз біз су қоймаларын толтырамыз апаттың алдын алуға мүмкіндігінше ат салысамыз әрине біз жаңағы апат айтып келмейді бірақ мемлекет айтпаған айтқандай ә, апаттың алдын алып яғни нақты бір жұмыстар болмағаннан кейін өзіңіз көргендей кейбір аймақтарда өкінішке орай бір халық соның зардабын тартып отыр осы ретте осы ә, тікелей жауапты болмасаңыз да бірақ сол істің басы қасында жүрген маман ретінде сұрайыншы бізге жалпы оңтүстік аймаққа қазір судан қауіп бар ма дайындық жұмыстары қандай негізі дәл саламатсыздар дәл қазіргі уақытта бізге ондай қауіп жоқ деп айта аламын өйткені біздің су қоймалар бүгінгі күнге дейін мына облыстың су қоймалары 84-85 дейін тола орташа айтқан кезде значит жаңағы бізде буферный запас бар әлі толтыратын су қоймаларды ал одан кейін бізде ә, гидропрогнозды айтып алып отырамыз ғой үнемі апта сайын кейбір кезде күніге алып отырамыз біздің жаңағы кешегі прогноз бойынша бүгінгі дәл кешегі прогноз бойынша бізде оңтүстік қазақстанда екі ақ пайыз қар қалған тұғын екі ақ пайыз қар қалды ерімеген ері, ері, ері ғой ерімеген иә еритін ері, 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 ері қарлардан екі қалған тұғын яғни бізде Ө, ондай су келеді деген ә, топан су келеді деген нәрсе жоқ қауіп жоқ деп отырмыз бірақ жаңағы қатты жаңбыр жауса не қылса ондай тоқтаусыз жаңбырлар жауып қалса онда табиғаттың құбылысы ғой быай yeah. айтқан кезде дегенмен бұл жерде дегенмен оған біз дайындық шараларын жасаймыз әр yeah. әр үнемі қашыртқыларды тазалап отырамыз иә yeah. иә yeah, суды жаңағы тек қана алып келіп қашыртқылармен шығарып тастауға содан кейін жаңағы Ө, қапты құмдарды қаптарды гсм ді нені барлығын әкімшілік жағы біз жағы біргелесіп соның барлығын ә, бүкіл қызметкерлер дайындап отырамыз яғни бір ә, жүйелі ортақ жұмыс болды ғой иә қыстан бері Ө? яғни себебі неге кеше мемлекет басшысы ақордада өткен жиында осы бір ә, жаңағы су астында қалған аймақтардың ә, жауапты құзырлы органдардың басшыларына тікелей ескерту қатаң сөгіс берді олардың салғырттығынан ә, тартып отырған зардаптарын айтты яғни бұл түбіне өңіліп қараған кезде ә, апат бірден келген жоқ қыста белгілі болды қардың да мөлшері ол ә, тиісінше жаңа өзіңіз айтпақшы ортақ жұмыстар керек еді иә әкімдікпен сіздер секілді жаңағы ә, мекемелермен төтенше жағдайлар министрлігінің яғни сіздерде сондай нақты бір жұмыстың алгоритмі болды ма бар ма деп жатқан сұрап жатқанмын ғой нақтылап жаңағы мына төтенше жағдайлар департаменті ондай алгоритм түзіліп қойған барлығымызда бар дегенмен жаңағы ол жақтарда ойлаймын жаңағы тоң өте қатты болған yeah. күн бірдетен жылып кеткен содан кейін қар жерге сіңбей қойып жаңбыр болып артынан сондай болған енді қиын жағдай енді иә yeah. айтып келмейді ғой дұрыс апат қой апат айтып келмейді рас айтады yeah. дегенмен былтыр біз ә, бізде осындай бір оқиғаны бастан өткердік көктемде бірнеше ауданымыз судың астында қалды жоқ ондай не емес жоқ енді айтып жатқаным былтыр сондай жағдай болды биыл енді өзіңіз айтпақшы өзіңіз берген мәліметтерге синоптиктердің берген несі бар екі пайыз ғана қар қалды Ә, сұрайын деп жатқаным былтыр осы жерге уәде бердіңіз иә осындай бір ағын сударды жаңбырдың мынау ә, қардың суын тиімді пайдалану үшін қоймаларды да толтырып үлгеру деген осы бір уәделеріңіз қаншалықты іске асты бізде бірнеше су қоймасы бар ғой шардарадағы болсын басқаларда болсын қазір мыны айтып отырмын ғой жаңағы паводканы өткізіп болғаннан кейін ә, біз су қоймаларды толтырамыз ғым қазір кейбір су қоймаларымыз тоқсан пайыз кейбір су қойма сексен пайыз әрқайсысы әртүрлі техникалық жағдайларына байланысты бірақ жаңағы әр, әр су қоймамыз уже толу үстінде енді бір шамалы бір бір он күннің ішінде барлығын толтырып алып халыққа таратуға қызмет жасап кетеміз е мына бір сұрақ тағы да тоқсан пайыз сексен болып тұрғандар ғу. суға яғни ә, жаңа қойманың бетіне кілкілдеп толып тұр деген сөз ғой жақын тұр иә жаысолай ғой енді о ақ он ақ пайыз қалды деген сөз былай мөлшермен алғанда судың бетінде тұр жаңағы иә yeah. егер алда жалда жағдай әртүрлі оқиға болған кезде олардың жүз пайыз толып аузы мұрны шыққан кезде бір резервтеріңіз бар ма оған қарастырған мысалы да біз сеніп отырған жаңағы өздеріңіздің орталықтарыңыз тоқсан пайыз толып тұр су yeah. нелерін айтып жатырмын ғой а а жоқ резерв қасында сақта одан бөлек те тұр ғой иә толтыратын жоқ одан б жоқ одан бөлек жоқ демек біз тоқсан пайызда одан бөлек оның әр жылда режим наполнения графигін жасаймыз Үху. яғни кестесін жасаймыз наполнение yeah. толтыруының біз сол толтыруға кестеге қарай ә, ауытқу бір он бес бес он процент yeah. ауытқу кетедіміз негізі сол әр жылда келісіп жаңағы мына бассейновый инспекция дейді ғой yeah. бассейндік инспекциямен соны келісіп соның бәрін жасап толтырып қоямыз ә, соған қарай жұмыс істейміз ал қазір мен ә, ә, толтыруға қарай кетеді деп жатқаным уверенно айтып жатқаным жаңағы уже ә, тауда су қалып жатқан жоқ бар сумен толтырып аламыз жоқ менің де сұрағым келіп жатқаны мынау халыққа түсініктііл болсын тоқсан пайызда тұрған су қоймалары жаңа өзіңіз айтпақшы бір құдайдың қолында иә қандай мысалы да қазір бүгіннен бастап жауын жауды тоқтамай бір апта жауды судың мөлшері кәдімгідей жаңаы сіздердің тоқсан пайыз қоймаларыңыз толтырды да қалған ағын суды қай жаққа бұрасыздар осы бір резерв айтып отырмын ғой о, транзиттік режимде тұрды, бар о, транзиттік кететін, транзиттік ғой транзиттік әрі қарай кететін жолдар қарастырылған о, баған бірі, үнді, ғой жолдар қарастырылған айтып отырмын ғой бағанаден бері қашыртқыларды тазалағанбыз түсіндім одан кейін жаңағы өзен өзен көлдерге түсіру жағын жолдарын іздейміз то есть іздейміз дегенңізге кешіріңіз кешіріңіз мен дұрыс емес айтып жатырмын жаңағы өзендерге жіберуге жолдарына жібереміз оны дұрыс сосы нақтылағым келіп жатыр ғой яғни бір көзі иә жұмыстың несі негізгі бар ғой и бар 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 барбұл тақырыпты жаптық енді былтыр осы жерде келген кезде сіз жаңағы диқандарға қолайлы болу үшін бірқатар жоспарларыңызды бөлістіңіз арада он екі ай өтті міне қайта көрермендерімізбен қауышып тұрсыз сол берілген уәде қаншалықты орындалды себебі көктем келісімен диқаншылардың да мәселесі басталады енді олардың жаңағы жем суынан басқасы жанармайынан басқасын айтпағанда дәл осы суға қатысты ағын суға қатыстызі Қазір... бүгінгі біздің тақырыбымызда бекер алып отрған жоқпыз делдалсыз ағын су саудасы деп тариф көтеріліп жатыр екен неге байланысты судың тарифы көтерілді осыны көрерменге диханшыларға тарқатып айтып берсеңіз қазіргі жағдайда былтыр тарифіміз ө, бір текше метрге нөл жеті нөл жетпіс теңге болды үху. бір текше метрге жетпіс теңге нөл жетпіс яғни жетпіс тиын қой иә яғни жетпіс тиын yeah. ал қазір бір текше метрге жаңа жылдан 70 бастап желпіс тиын кешіріңіз жетпіс тиын иә жаңа жылдан бастап бір теңге ндспен қоса қоса есептеген кездеа қосымша құн салығымен қоса, қоса есептеген кезде бір теңге жетпіс тиын болды бір теңгеге қымбаттап тұрмыз қымбаттатып тұрсыздар yeah, жоқ отыз пайызға қымбаттады жоқ <тару> yeah. былтыр жетпіс тиын еді енді бір теңге жетпіс тиын болып тұр қазір иә бір теңгеге қымбаттап тұр бір то есть то есть кешіріңіз бір теңгеге қымбаттап тұр бір теңге нөл жеті тиын иә бір теңге нөл жеті тиын айып етпеңіз мен қателесіп айттым иә yeah. қымбаттаған себебі ремонттық yeah. жұмыстарды көбейту мәселесі ең алдымен айлық жалақы көбейтуге айлық жалақы көбейтуге содан кейін тағы біз мекемемізге жүз ә, қырық шақты адам алдық мамандар мамандар алдық өйткені біздің зона обслуживаниямыз көбейді қазір зона обслуживания неге көбейгенін де мен айтып беремін иә содан кейін жаңағы біршама кішкене айлық көбейттік одан кейін жаңағы гсм жанар жағармай ремонт жұмыстарын сондай сондай -сонда нәрселердің барлығын көбейттік соның есебінен біздің тариф көбейді ал бірақ біз шаруаларға қолайлы жағдай жасау үшін жаңа ортада делдалдарымыз бар еді ғой иә yeah. спк жеткізуші yeah. yeah. иә орысшасы сельский потребительский кооператив қазақшасы ауыл шаруашылығы кооперативі сол so, ауыл шаруашылық кооперативтер алатын тұғын суды одан кейін өздері тарқататын тұғын жаңа өздерінің крестьяндарына mm -hmm. шаруаларына ө, оның ана ауыл шаруашылық кооперативтердің пайда болғаны негізі сол шаруалардың өздері құраған mm -hmm. ө, біз оны жаңа ортаға қалып, спк істеп қылып, оның су шаруашылығын оы құзырытінде де кірмейді ондай нәрсе істеуге жаңағы халықтың өзі шаруалардың өзі бірігіп сондай нелер ауыл шаруашылық кооперативтер құрған болатын қазір кейбір ауыл шаруашылық кооперативтер өте дұрыс жұмыс істеп өзінің жаңағы ауылына көршілеріне нелеріне пайдалы жұмыс істеп былай айтқан кезде каналдар жақсы тазылап, ә, соны үстемақы қойған несіне маржа дұрыс ө, көп қоймай үстіне жүйелі жұмыстың жүйелі жауапкершілік сезіне отырып иә атқары отқан шаруаларр кейбір кооперативтер өте жаңа ғана маржаға құнығып алып mm -hmm. жаңағыдай біз ауыл шаруашылық кооперативтерін ауыл шаруашылық шаруалардың өздерін жаңағы мүдделерін қорғап сонысту істеудің орнына олардың жаңағы үстінен пайда көріп кетті осы жерде бір сұрақ сөзіңізді бөлейін демек сіздердің тариф бағасының көтерілгеніне қашан көтерілді Ө, биыл жоқ биыл болғанда нақты қай уақытта қаңтардың бірінен бастап Се себебі мына шаруалар диқандар толық естіді ма ә, сіздің жаңағы сөзіңізге қарағанда әлі де бір келіспейтін диқандар бар сияқты енді шығады ғой сондай бір шығады ә? бар бар оны қазір соны ашып айтсаңыз сосын мынау бұл сіздердің тариф көтергендеріңізден бақылаушы орган антимонополия хабар бар ма білемін бар олардың алдынан өттіңіздер ғой алдынан өткен кезде енді былай хабардар ғой дегенім ғой иә қазушы рс республикалық мекеме өздеріңіз білесіздер бізде республика бойынша бір тариф жаңағы астана қаласы бойынша департаментінде жаңағы сол жақта қорғаған соны қорғап жаңағы яғни антимонопольный комитеттің иә жаңағы несіне қорғаған сол жақта қорғап сөйтіп әкеліп бізге осындай тариф болды деп барлық таратып сонымен жұмыс істеп жатырмыз қазір Үрі. жаңа сіз айтқандай ортадағы СПК-ларды алып тастадық алып тастаған кезде қалай халықтың өзіне барып әр жерде жиналыс жасап ә, жаңағы егер біз адамдарды толық алдық ә, қызметкерлеріміз толықтырдық яғни біз 40 қырық ға? адам алдыңыз жаңағы жүз адам иә жүз адам, адам алдық яғни бізге СПК-лар қажеті жоқ бұрын не істейдін yeah. спк ның негізгі миссиясы не ол жерде Сіздер делдалдық қызметтің көп қой ол делдал болып неа отырды ә, суды алып иә yeah. екінші үшінші порядоктағы каналдар бар ғой шлюздер арқылы шлюздер yeah, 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 yeah. екінші үшінші төртінші порядоктағы каналдар бар mm -hmm. соларды солара, солар сол жақтағы крестьяндарға суларды бөліп беретін тұғын біз тек <-с2> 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 қана бірінші екінші порядок каналдардан бөліп берсек олар екін үшінші өр қарай үлестіреді әрі қарай үлестіретін тұғын енді олар қазір ортадан ысырылды сіздің мамандарыңыз келді солай ғой мсолмиссияны яғни жаңағы ның қойған маржасын алып тастап жатыр иә біздің бағаның үстіне содан кейін даже тарифтің бағасы судың тарифнің бағасы даже крестьяндарға одан о, деймін, yeah. да рзан түсе спк қойған бағаға жетпей тұр ғой демек иә одан да төмен ғой мәсле былтыр сіздер жетпіс тиыннан саттыңыздар спк арқылы ол бірде деңгеймен барды yeah. бір теңге бірдеңем биыл сіздер отыз пайызға көтердіңіздер яғни yani отыз жеті тиынға дәлерек yeah, айтқанда yeah. тиісінше сол көтергеннің өзінде бұрынғы бағадан төмен болып тұр менің түсінгенім yeah, дұрыс айтасыз құрметті шаруалар мына диқандар ертең сіздерде осы тариф көтерілді баға қымбаттады ағын судың деген кезде әрине жаңағы реакция әртүрлі болады бірақ бұл жерде түсініңіздер тағы да мен түсінікті тілмен сіздерге жеткізе кетейін отыз жеті тиынға көтерілген баға бәрібір былтырғы спк арқылы істеген ә, алған суларыңыздың бағасынан төмен бұл жерде ұтымды тұсы ә, қазсушар мекемесі жүз қырық маманды ала отырып барлық жауапкершілікті үйлестіру облыс бойынша өздеріне өздерінің мамандары арқылы таратылып отыр ұлсы, ұлсы. бұл қандай да бір жұмыстың жеңіл жақсы бағаға әсер етті басқа қандай бір оптимальны ә, тұстары бар ма бұл біздің жұмысымыз ауырлайды иә yeah. бірақ халықтың ә, жаңағы шаруалардың жұмысы несі дұрыс болады деп ойлаймын баға түсуіне бұл неден туындаған мәселе даудамай көп болды yeah, yeah, ма жоқ қыма yeah, иә былтырғыәл шаруаларға толық жетпеді ма былтыр өзіңіз айттыңыз ғой yeah. жаңағы уәде бердіңіз деп сондай жұмыстарды атқарамыз деп иә yeah, сіз тұрған де тұрған кезде де уәде берген болатын тұғымн yeah. осындай жұмыстарды ендігі жылға атқарсақ деп қазір шама келмей жатыр та, өйткені тарифіміз кіші адамдар жетпей атыр, деп yeah. қаз, қалқ, ө, қазір халық содан кейін қазір былтыр біршама айттым ғой жаңағы кейбір спклар дұрыс нәтижемен жұмыс істемеді mm -hmm. солардың сондайлардың кесірінен жаңағы халық дау дамай шығарды ө, сіздермен тікелей договорға тұрсақ тікелей кері келісім шартқа тұрсақ mm -hmm. ө, біз соған қарай жұмыс істедік жаңағы тарифті көбейтсек егерде халық адам саны да жетеді қызметкер саны да жетеді сол үшін біз жаңағы ортадағы делдалды алып тастаймыз деп халыққа жаңағы яғни шаруаларға ыңғайлы болсын деп сөйтіп жұмыс істегеннің әсерінен мынау биыл сондай жұмыстар болып жатыр және тағы ә, ремонттық жұмыстарды көбейттік жөндеу жұмыстары жөндеу жұмыстары көп болады шығындар көп көбейттік сол жұмыстардың барлығын атқарып жатырмыз биыл жаңа ә, жа жылдан бастап одан кейін күзге дейін тоқтамаймыз биыл басқаша эффекті болады деп отырмыз иә көрерменге де ә, ә, жылда жаңағы қаржымыз жетпейді деп қалып былай айтқанкідіріс болакідіріс болп болатын тұғын ал биылдыққа кідіріс болмай сол қаржымыз жетеді деп ойлаы жақсы енді мынау халықтың алдында айта кетейік былтыр осы жерде өзіңіз айтпақшы мәселе болды жаңағы қаржының жетіспеушілігіне биыл бір менеджментті өзгертіп жаңағы ақшаның кірістің көзін яғни иә mm -hmm. реттедіңіздер солай ғой yeah, маман алынды жаңағы yeah. жұмыс жүйеленді mm -hmm. бір оң нәтиже күтеміз оның бас басталып кеткені жаңағы спклардың ысырылуы сіздердің мамандарыңыздың қатарын толтырылуы yeah. сіздерге тіпті биыл арнайы министрлік құрылды иә yeah? сіздер соларға бағынасыздар ғой yeah? иә yeah. иә енді министрлік құрылды деген сөз сіздерде бір ә, мемлекет басшысы айтпақшы жұмыстың жаңа бір ә, жүйесін жаңа бір нәтижесін күтеді нені байқауға болады сіздер аймақта бұрынғы қатысушылардан қазір қатысушылардың ә, тиімді тұстары қандай не өзгеріп жатыр халыққа әсіресе пайдалы жағынан нені жаңалықты ақжолтай жаңалығы ретінде айта аласыз қуанышты жаңағыдай мен айтқан жаңалығым адамдарды көбейттік иә маманұмс жұмыс орн жұмысорын көбейттік жаңа тарифімізді былай айтқан сіз айтқандай менеджментімізді турладық мамандарымызды тұрладық одан кейін ремонтқа неге қаржыларымыз келді реттелі жатыр одан кейін жаңағы бізде мына сақалды құрылыстар бар еді сақалды құрылыстар он он бес он жыл он жылдан асып кеткен кейбір құрылыстарымыз жаңа тоқтап қалған бірақ халыққа керек сол қайта қайта апаратын тұғынбыз бір апарып тапсырып біткен кезімізде мысалға министерство экологияға ауысып кеткенбіз сіздердің бақылаушы органдарыңыз бағынатын органдарыңыз бағынатынор содан кейін қайтадан құжаттарды жөндеп неғылып жүргенше олар түсінем дегенше бір жыл өтеді екі жыл өтеді деген сияқты мәселелер ал қазір дәл қазір бізге ондай болатқан жоқ Министерстің құралғанына да 5-6 болды жылдың басында ғана енді айтқан кезде бізге дұрыс көңіл бөлініп жатыр яғни бізге дұрыс көңіл бөлінсе мына бір екі жылдың ішінде өз жүйесіне тұрып жақсы болатын шығар деген ниеттеміз жақсы е сіздерге yeah. дұрыс көңіл бөлініп жатса қаржы жетіп жатса біздің де қоятын сұрағымыз көп болады халықтың да талабы көп болады. жоғарылай yeah. түседі дұрыс yeah. енді осы ретте сол бір сұрақ мынау ә білесіз ғой енді жамбыл облысында қызмет еттіңіз иә сіз де сол кезде бір түйіскен тұстарымыз бар иә қызмет еттіңіз сол жерде марқұм бердібек мәшбекұлы әкім кезінде бір мәселе болатын оы ағын суға қатысты шаруаларға яғни ол жердегі мәселе білесіз мынау шаруалардың арықтың түбін тазаламау иә судың көп шығыны сол жерде қалып қояды немесе ызасы судың астына кетіп қалады осы былай кішкентай мәселе болып көрінгенімен анау басына жеткен кезде пирамида сияқты үлкен бір проблеманы туғыздыды судың жетіспеушілігі осы қазақстанда өткенде министрдің аузынан да естідім осы біз қолға алуымыз керек астын бетондауымыз керек деген бізде оңтүстікте түркістан төңірегінде проблема бар ма Осын арықтарды каналдарды цемент бетондау немесе түбін тазарту деген суды yeah. тиімді пайдалану мақсатында суды жеткізу суды тиімді пайдалану мақсатында жаңағы біздің өзіміздің жұмыстардан бастайық ә, жылда механикалық тазалау жұмыстарын жүргіземіз өйткені жаңа қамыс не деген сияқты не болады қоқыстан түрлі қоқыстан түрлі солардың барлығын тазалаймыз ә, биылға уже көп жр көп арықтарды тазалап неғыып шықтық былтырғы вегетациядан кейін уже төрт жүз километрден асып кетті тазалаған каналдарымыз енді жаңағы су шығымын азайтуға өзіңіз білесіз пуит екі бағдарламасы жүріп жатыр одан кейін тағы бюджеттің есебінен тағы біршама түлкібас аудандарында мынау ордабасы аудандарында каналдарды бетондау жұмыстары жүріп жатыр үлкен магистральды каналдарды бетондап алуымыз керек екінші үшінші порядоктағы мысалы төртінші порядоктағы каналдарды мен айта алмадым кейбір жерлерін бетондау керек кейбір жерлерін бетондауы қажет етпейді өйткені ол әр жерінің жаңағы өзінің табиғатына байланысты жаңаы жерге сіңу керек жерлер бар Үху. ал бірақ мен айтқаным жағы министрліктің де ұстанымы бірінші очередь бірінші кезекте мына магистральда каналдарды бетондап алуымыз керек Үху. қазір енді біздің министр, министріміз нұржан молдиярұлы біздің ә, Тархан сатыбалды амангелдіұлыме ә, амангелдіұлы әкімменбіз бірге біргелікте мына ә, отызыншы жылға дейін ә, облыстың жүйелі картасын түзді екі, екі жағынан қол қойып бас жоспарын түзді былай айтқан кезде қай каналды қай жаңағы гидротехникалық ғимаратты қай кезде жөндейміз соның барлығын соның барлығын қаржы табуға біргілдесіп, соны жұмыстарды алға қойып атырмыз. Ә, біздің жұмысымыз сол кісілерге жаңағы дұрыс жеткізіп беру ол кісілердің жұмысы қаржы тауып сол каналдарды жөндеу яғни бізге тағы көп жұмыстар істейміз мына пу үш бағдарламасын алып келемін деп отырмыз иә үш бағдарламасында примерно шамамен жүз мың гектардан астам жерді жаңағы миллиардиттік жағдайын турлаймыз деп отырмыз ол яғни каналдардың барлығын қайтадан жөндеу жақсы тағы бір сұрақ көксарай көктем келісімен бір мәселеге айналатын түркістанда шардара бар көксарай су қоймасы бар тағы да басқалар бар осы мәселе биыл қалай әуселесі қандай мысалда толмай қалады немесе толып кетеді деген бір мәселелер бар ма жаңа айттыңыз енді жоқ ол шаруаларға ә, суды үйлестіру бағытында биыл біздің дихандарымыз егіншілеріміз судан қиналама, ма қиналмай ма су жеткілікті бола ма бір прогноз болжам қандай қазір мен бірінші сұрағыңызға айтып yeah. кетейін жаңағы көксарай суреттегіші былай айтқан кезде екі жүз қырық белінде бір жерінде ақуы бар сияқты болмаса жаң геологиясы дұрыс емес істелінген ба жарық бар деп бұлдыр айтқаныз ә, жарық бар су, жар, су су емес суды ыза су көп шығарады Үм. сол ыза нормадан тыс шығарып жатыр соған жаңағы жоба жасадық қазір жобаны госэкспертизаа тапсырып жатыр пд ма жобалау сметалық құжаттаманы госэкспертизаға тапсырып жатырмыз ендігі жылға бюджетке шығаруға тырысамыз то есть биыл бюджетке шығаруға тырысамыз демек көксарайда мәселе бар, қудың... бар. Yeah. иә жаңағы судың бар иә ал шардара су қоймасының жаңағы нормадан барлығы нормада болып тұр жаңағы ыза да несі не қанша миллион текше метр бар қазір су ә... негізгі қорды... көлемі қанша еді оның несі жаңағы Sociedad, 3 миллиард текше метр ненікі шардара одан кіші и миллиард текше метр қазір 1 миллиард 430 миллион су тұр текше метр су тұр жақсы екінші сұрағым диханшылар биыл диханшыларды қазір мен айтып берейін мынау қазір қарда жауды қыс жауында жақсы болды жауды қаншалықты пайдаланылыңыздар? барлығын дұрыс жинап алдық деп ойлаймыз енді қазір биылға суымыз нормально жететін сияқты м енді құрметті хост, хост, көремен, енді yeah, yeah. н мажорный жағдай болып қалмаса ауыл көрермендері бар құлап тұрып қазір не болады екен деп yeah. елеңдеп отыр алаңдап отыр ә, мынау егінді қанша көлемде ексем деп судың жағдайы көлемі қандай болады деп сондықтан өзіңіздің ә, сөзіңізді өзіңіздің жауабыңызды күтіп отыр себебі бізге қоятын сұрақтар бар демекиға бір судан мәселе болмау мүмкін болмайды иә болмау керек бірақ жаңағы өзіңіз білесіз мынау қазіргі жағдайда кейбір жерлерде мына багаралық жерлерге көп егіп тастап жатыр багаралық түсінікті тілмен халықтың тілімен яғни суғармалы жер бар және багаралық жер бос жатқан жерлер бос кезде ол жақта суғарылмайтын егіс егу керек суғарылмайтын мысалы бидай жаңағы арпа жаңбырмен немен келетін сол жерге де этот да, да, егіп тастап сомен өзендерден насоспен алып жатқан жерлері бар Үхи. енді былай айтқан кезде қазіргі жағдайда судың өзі жылдан жылға су көбейіп отқан жоқ өзіңіз білесіз иәы 40... иә yeah, жаздың күнінде судың өзі нә... несі жылдан жылға дебиті несі төмендеп бара соған so, байланысты мынау суармалы жерлерге ғана пайдалансақ суармалы жердің өзі 500 жүз мың гектардан біздің облыста жарты миллион иә ал басқа облыстарда ондай жер жоқ соны соны сөйтіп сон, сон, сон пайдалансақ жерлерге, жерлергенді өзендерге мысалға бадам өзеніне бағара жерлерге егіп қол жеткен жерлерге жасай бастайды арыс өзеніне о, а, аяқ жағындағы отырар ауданына мысалы қиналып қалады жеткізуімізге жеткізу жолы ұзақ қой иә жеткізу жолы ұзақ өзенмен барады ғой оның барлығы оны жол жөнекей ана егіп қойғаннан кейін оғанда қалай не қыласыз жаңағы бұру керек болады суды беру керек иә ол алады ол насоспен алады бәрібір неқылады істейді сол сияқты жаңағы бір біріне кедергі жасамау керек та суды кезең кезеңмен алу керек суды жаңа үнемдеп пайдалану керек мен төлеп қойдым деп жаңа не қылу емес содан кейін жаңағы келісімшартқа уақытылы тұру керек келіп тек қана су сұраған кезде ғана емес су керек болған кезде ғана емес келісімшартқа уақытылы тұрса өйткені бізді жылда мысалға гидромодуль создавать етеміз гидромодуль дегеніміз жаңағы суды рет ретімен кімге қалай беретін қай береді и жеткізу үйлестіру ір қоңырау бар секілді тыңдап көрейік саламатсыз ба кеш жарық тыңдап тұрмыз сұрақ бар ма ассалаумағалейкум

жіберсеңіз деген өтініш бар менде бас жағын естімей қалдым естітіңіз ба қай аудан екенін созақ ауданы созақ иә созақ ауданы шұқырой деген су қоймамыз бар сіздің қабылдауыңызда болыпты иә шұқырайдан шығатын канал бар жаңағы лотоктан жасалған канал он алты да екі километр өте состояниесі нашар совет үкіметінен бері жөндеу көрмеген яғни үлкен жөндеулер көрмеген соны қазіргі жағдайда біз жобасын жасап жатырмыз иә биылдан бастап жобасына кірістік жаңағы топосемка түсірдік қанша тех обследование жасадық геологиясын барлығын жасатып енді жылдың аяғына дейін жобасын шығарып берсек бюджетке ұсынып келесі жылдары құрылысы болып қалуы керек Құрын, сіз солай жауап бердіңіз ғой иә қашан цемент жібересіз деп не ғылып жатыр ал енді мына ағымдағы жөндеу жұмыстарын осы аптада келесі аптада барлық материалдарын жіберемін керекті соған байланысты кішкене текущий ремонт ағымдағы жөндеу жұмыстарын жасап халыққа су амалдаймыз құрметті көрермен иә аң негізі жағд... бірақ негізі каналдың жағдайы өте нашар иә қараусыз қалғанғой бірнеше жылд иә оған оған жаңа реконструкция керек қайта жабдықтау соны істейміз деп отырмыз созақтағы су мәселесі қалай өзі бізде анау ол жақта өндіріс ошағы бар ө, су су мәселесі жаңағы бір есектеген каналдан алады одан кейін жаңағы кішкентай кішкентай тоғандар бар солардан су алады яғни айтқан жер егіс көлемді көбіміз, бірақ жаңағы пайдалануға неғылуға суды барлық мәселелерді атқарып отырамызм енді не, бұлтыр айтқан негізгі мәселеңіз шешіліпті шаруалардан қолдау болса тарифке түсіністікпен қараса дедіңіз тағы қандай мәселе бар осы ретте көтеріп кететін мәселе бар ма мына мәселеміз біздің шешілмей жатыр немесе ә, дұрыс болмай жатыр деп осы сұрақты сіз жауап бермес бұрын тағы бір телефон қоңырауын қабылдап жүрсек сұрақ барсяқты бар ед оаққааынденіынаөкенде түркстанда с болмай алдығо болмайп қалды а Қал? түсіндіріп жіберсеңіз неден болды неге болдыа жаңағыдай бүгінгі тақырыбымыз ағын суға қатысты ағын су түсіндіріп берсеңіз рахмет бұл кісі енді сіздердің нелеріңізге құзыреттеріңізге кіре қоймайы ағын су ғой иә ағын су ғой менің білуімше тұран су ма тұран сол мекеме енді көбіне суға жауап беретін түркістан қалаын түркістан қаласындағы біздің бүгінгі спике ол ағын су мынау шаруаларға қажетті егіншілерге қажетті ә, судың сұрақтарына жауап береді сондықтан ә, оны басқа бір күні талқылап жауабын беретін боламыз жаңағы сұраққа қайта оралсақ мәселе бар ма халық біле отырсын мәселеәсірсе мына ауылдағы ағайында шаруалар ауылда өскен кезде бәріміз шаруа өстік қой иә yeah. үйде кішкентай он соттық жиырма соттық жердің өзін mm -hmm. кезекпен И... суаратын өзіңіз білесіз мысалға інімді неге жіберетін тұынң сағанның басына жіберемін ііінім барып бұрып отырады мен мына жақта барып жүйектерді барып туралап суғарып отырам. тура сол сияқты мәселе мынау шаруа да болу керек кезек кезегімен несімен жаңағыдай тек маған жетсін ә, деген саясат болма кер барлығы тен болмау көрек. барлығы тең бөліну керек одан кейін жаңағы мына бізде трансшекаралық өзен ә, каналдар бар Сарағаш, ә? ә? қаз, Қазғырт, одан кейін келесі тағы жетсай мақтаарал трансшекаралық ә, каналдардан солады, ғы. яғни өзбекстаннан кішкене су жетпеу мәселесі басқа оқып, неғығып қалса жаңағы айқай шу көтеріп не жіберіп кейбір кезде болып қалып жатыр ә, ремонт болуы мүмкін Сәл, сабыр білдірсе халқымыз онда жеткізіп береміз сөздер бар оқы мемлекетпен не емес жаңағы жағдай нашар емес шешілмейтіндей емес барлығы uh -huh. шешілмейтіндей емес шешіледі барлығы одан кейін жаңағы мәселе ә, келісімшартқа тұру уақытылы отыру уақытылы отыру ол келісім шарттың күші жаңағы қанша көлемде Иә, yeah, қанша су көлемді біз де бір жоспарлауымыз керек қой болжам жасап жоспар жасап сол ар-неған кесте кесте жасап сол жоспармен жүргіміз келеді ғой л төтесінен келіп үй мысалға шілде айының кезінде о мына жақта мынандай егіс еккен еді оған пәленше бір куб суды тауып бер деп қалса мысалы или бес жүз литр суды тауып бер деп қалса мына жақтан барлық кезектің барлығы құртылады дұрыс дұрыс құрметті yeah. көрермен енді осы ретте бізде ойымызды қоса кетейік жалпы ә, қазыбек мырзаның айтып тұрған мәселесі мынау жоспарлау деген бір дүние бар кәсіпкер кәсіпкер ғой енді шаруа қожалықтары деген yeah, өзінің бір ә, әсіресе жаздың қамын қыста ойлайтын нағыз еңбек иелері өздеріңіздер сондықтан қазыбек мырзаның қазіргі өтініші аманаты ә, суды жоспарлау үшін сізге де көршіңізге де арғы үйге де арғы шаруаға да толық жету үшін өздеріңіз келісімшартты ерте бастан отыруыңыз керек биыл қанша гектарға су қажет соны осы мекемеге айтсаңыздар бұл кісілердің де жұмысының жүйелі болуына ә, оңтайлы шешімін табуына өзінің оң әсерін береді сондықтан мынау жоспармен бөлісу құзырлы мекемеге арнайы мекемеге барып өзіңіздің ұсынысты беру бұл өте маңызды жай жайбарақат қарауға болмайды яғни менің түсінгенім сол ғой сол кезде yeah. ғана мынау ортақ су ә, барлығында тағы бір мәселе бар айтып кетсем болад ма Өткіш. әрине мынау жаңағы кейбір жерлерде құрылыс жүріп жатыр біздің бір мекеменің қызметкерлері барлық жерге жетпейді мына құрылыс жүріп жатқан кезде мынау ә, жаңағы дренаждарды жөндеп жатырмыз скважиналарды жөндеп жатырмыз каналдарды соғып жатырмыз соны жаңағы біргелесіп істесек көрсек өйткені қабылдаймыз ғой кейбір жағдайда жаңағы мына каналың бұрынғы жағдайы жақсы еді деп қойып деп кейбір кісілер назарлық білдіріп жатады басынан бастап қай жақта болдыңыз давай бірге соның барлығын барлығымызға ортақ yeah, барлығымызға ортақ өйткені мен ол каналды арқалап алып ана кетпеймін ол сол ауылда қалады ол өмір бақи қалады сол ә, бетонный канал жаңағы қырық отыз қырық елу жыл күтіп ұстаса жету керек күтіп ұстау арсан, дегенде оның негізгі шарты қандай тазалап тұру ма тазалап тұру жаңағы дарақ талдардан шауып алып тастау шөптерден алып тастау мысалға өйткені жаңа шөп өсіп неғылып та талдар өсіп кетсе бетонның бәрін сындырып тастайды ғой иә қопарады сол сияқты бірге бәрін атқарсақ халықпен бірге mm -hmm. қарап отырсақ ол каналдың дұрыс құрылысы болуы бізге де сушыларға да былай айтқан кезде дұрыс ертең сіз халықпен не екеуміз бүйтіп ырымдаспай неғылмай оларға да жүйеліе ей и жүйелі түрде суды жеткізіп береміз олар қабылда болады, ә, еккен егісі дұрыс та болады түсінікті иә енді дұрыс өйткені мынау жоспарлау өте бір маңызды себебі сіздердің жағы пәленбай миллиард текше метр судың өзінде бір сұрауы бар қазақ бекер айтпайды әрбір судың сұрауы бар сондықтан су барлығына жету үшін күтіп ұстау мынау министрдің де мемлекет басшысында өткенде жиындарда айтып отқаны суды жеткізу үшін біз есіктің алдындағы немесе өзінің шаруа қожалықтарының айналасындағы мынау каналдарды иә арықтарды таза бұл бір көп нені талап етпейді қаржыны тек қана жаңағы ағаш екпеу бар болса оны алып тастау деген секілді сіз көтерген мәселе егіледі ғой ағаш иә жанына егіледі ғой каналдар кетеді жақсы енді бағдарламамызда бір соңына келіп қалған екен соңғы бір сұрағым болсын мынау енді тек ыыы түркістанның төңірегінде болмасын сұрақ бір глобалды жаһандық бір сұрақ қояйын қай ыы мынау су мамандарын дәлер айтқанда биологтар сөйлетсеңіздер де әлемдік деңгейде гидрологтарды сөйлетсеңізде жиырма елуінші жылдарға қарай су азаяды мұнайдан қымбат болады деген бір үреймен статистика беріп қояды шынымен де сіздерді қаншалықты алаңдатады осы су шынымен де қазіргі жағдайына қарасақ шыныменде бір бір он он бес жылдан кейін үлкен мәселеге айналатын сияқты Ja, жаһандық деңгейдегі мәселеге айналатындай бір негіз бар ма сіздерде жылдан жылға көбейіп жатқан жоқ көбейіп жатқан жоқ а ja. жылдан жылға демек бұл болжам рас па яғни судың ja, ертең үлкен бір сұранысқа айналатыны ойлаймын ja, сұранысқа айналады деп соған бара жатырмыз деп бірақ қазіргі дәл қазіргі жағдайда емес иә ja, екі мың елуде жаңағы бір нені межені көрсетіп қояды ғой ғалымдар межені көрсетіп қояды ол мен ойлаймын егер де мына ja. Бізде орталық азия мемлекет елдері ғой mm -hmm. мен өзім ойым негізі yeah. барлығымен келіссөзді дұрыс жүргізсе жаңағыдай гидротехникалық ғимараттарымыздың барлығын дұрыс ұстасақ дұрыс қарасақ жаңағыдай мынау жаһандық нәрсені о ары қарай жылжытып тастауымызға да болады мына су үнемдеу технологияларын көп пайдалансақ жаңағы капельный орошение дождевалка деген yeah. сияқты жаңбырлатып суғару оның үстіне жаңағы каналдарымыз жақсы жағдайда болса ол ол нәрсені ары қарай жылжытып та тастауға болады жүйелі түрде жұмыс істеуіміз керек дұрыс дұрыс яғни күтім болса жауапкершілік болса барлығы үлкен бірақ қаражатты қамтамасыз ету керек бірақ ол да болады деп ойлап отырмын түсінікті ендеше біз бүгінгі бағдарламамызды қорытындылайық негізгі сұрағымызға жауап алдық әсіресе бұл мынау шаруаларға қажетті жетті қажетті тариф мәселесі ертең бұл алдымыздан шұғатын сұрақтар неге көтерілді неге қымбаттады деген сауалдарға жауабын бердіңіз оның да ә, жаңағы негіздемесін түсіндірдік е, келесі бір кезең ә, көксарай деген су қоймасы өте үлкен су қоймасы ә, сол жердедегі келер жылға жоспарлап отырған жұмыстарыңыз бар және де мынау биыл алған жүз қырық мамандарыңыз енді дұрыстап жұмыс істеу керек себебі халықтың ә, да күтіп отырқан үміті зор мына yeah. су мәселесіне қатысты болғаннан кейін диқаншылардың оның үстіне министрлік құрылды дедік жаңағыдай сондықтан біздің аймақ аграрлы аймақ ә, тікелей сіздердің су берулеріңізге байланысты олардың жұмысының еңбегі нәтижесі жемісі ә, тікелей байланысты сондықтан сіздердің жұмыстарыңыз көп бір ә, мәселеге арқау болайын деп тұр сондықтан жұмыстарыңыз жүйелі болсын жемісті болсын ә, бүгінгі бағдарламамызға келгеніңізге ә, алғыс айта отырып бағдарламамызды қорытындылайық құрметті көрермен бүгін бізде қонақта болған қатысушыар ә, республикалық мемлекеттік кәсіпорынның түркістан филиалының директоры келді Ө, біз бірнеше сауалымызды қойдық яғни бағдарламаның басында айтқандай биыл ерінді яғни қар суынан жаңбыр суынан бұл аймаққа құдайға шүкір дейміз иә бір қауіп жоқ яғни қазіргі таңда ерімей қалған екі пайыз ғана қардыңб қардың суы бар Ө, мұзды мұзы бар ол бізге бұл аймаққа қауіп әкелетіндей бір үрей жоқ сондықтан еліміз аман жұртымыз тыныш болып мынау әсіресе жағдайда мол суымыз мол болып бірақ және оны тиімді пайдалану мақсатында егініміз бітік болып иә yeah, егініміз бітік болсын айта берсек тілек көп ең бастысы мынау батыстағы шығыстағы солтүстіктегі ә, апатты жағдайда отырған халыққа амандық тілейміз сабыр тілейміз еліміз аман жұртымыз тыныш болсын келесі аптада кездескенше